Халық қайырымдылық қоры ұсынады. Бұл видеодан біз тік-тісті тегершіктерді құрастырып үйренеміз. Біз механикалық төзімділігін, жүктеменің динамикалық талаптарын және сайып келе беткі қабаттың қажулық беріктігін ескере отырып, тік-тісті тегершікті қалай құрастыру керектігін білеміз. Біз жабдықтарды өндірушілердің американдық қауіпсіздігі AGMA стандарттарының барлық конструктивтік талаптарын қарапайым түрде қамтамасыз етеміз. Ал бастайық. Жобалау алдында құрастырмаға қойылатын кейбір техникалық талаптарды, кейбір кіріспе сипаттамаларды белгілеп алу керек. Бізге тегершіктер жұбының RPM 1 белгіленген көрсеткіші бар бұрыштық жылдамдықты RPM 2-ге өзгерткені және оның түсіруге жоспарланған күшке төтеп бергені қажет. Бұған қоса, өз құрастырмамызда ескеруге тиісті кейбір кеңістік шектеулер де болуы мүмкін. Көп жағдайда құрастырма материалы жобалаушы үшін кіріспелік сипаттама болып табылады. Осы деректерді қолдана отырып, құрастырушы әрбір тегершіктегі тіс саны, бөлгіш шеңбердің диаметрі, басының биіктігі және тіс аяғының биіктігі, тіс бүйірінің ені және тістің қалыңдығы сияқты өлшемдерді табуы тиіс. Демек, бұл тегершікті жобалауға қажетті өлшемдер. Кіріспе сипаттамаларды қолдана отырып, оларды қалай анықтауға болатынын қарастырып көрейік. Жобаны кеңістікті шектеу талаптарын қарастырудан бастайық. Құрастырушы өзі қалаған мөлшердегі тегершікті құрастыра алмайды. Бұл жағдайда ол екі қиындыққа тап болуы мүмкін. Біріншіден, тегершік экономикалық тұрғыдан тиімсіз болуы мүмкін. Екіншіден, тегершік өзі үшін дайындалған жақтауларға кірмеуі мүмкін. Яғни, тегершікті құрастыратын кезде кеңістік шектеулерін ескеру керек. Тегершіктердің есептелген жұбы осы кеңістікке сыйып кетеді делік. Мысалы былай. Құрастырушы тегершік диаметрлерінің қосындысы рұқсат етілетін еннен аз ғана кем болуы керектігін түсінеді. Айталық оның 80%-ын құрау керек. Бұны мынандай теңдікпен көрсетуге болады. Біз сонымен қатар тегершік жұбының беріліс қатынасын да білеміз. Сондықтан келесі теңдікті жазаламыз. Егер оларды теңдіктер жүйесі ретінде шешетін болсақ, екі тегершіктің, яғни DP1 мен DP2-ның бөлу шеңберінің диаметрлерін алуға болады. Ендігі қадам әрбір тегершіктегі тісше санын анықтау. Бірінші қадамда кіші тегершікке арналған Т1 тісше санын белгілеп алу керек. Бұл жерде жобалау дегеніміз үнемі әлдебір есепті шешу екенін атап өту керек. Бір есептің бірнеше шешімін табуға болады және олардың барлығы дұрыс болады. Берілетін мәнді өзгерте отырып құрастырманы өзгертуге болады, бірақ жобалауды бастау қағидасы өзгермейді. Т1 мәнін белгілей отырып, біз осы қатынасты қолдану арқылы өзге тегершікке арналған тісше санын таба аламыз. Бұл арақатынас диаметрлік қадам деп аталады. Енді біз екі тегершіктегі де тісше санын білеміз. Бірақ бұл жағдайда өзара кедергілерді тексеру қажет болып қала береді. Бұл төмендегі тегершіктегі негізгі шеңбер айналған кезде есептелген пішімнің кедергі тудырмайтынына көз жеткізуіміз керектігін білдіреді. Мысалы, егер тегершіктің осы бір бөлігі өзге тегершікпен жанасатын болса, бұл материалды бұзуы, не болмаса шу тудыруы мүмкін. Бірақ келесі шарттарды орындаған жағдайда оның алдын алуға болады. Егер тісшелер саны теңдіктен оң жақ бөлігінің мәнінен артық болса, өзара кедергі туындамайды. Яғни сіз осы талаптың орындалғанын тексеріп, бұған көз жеткізетін болсаңыз, бұл керемет, өйткені сіз әрбір тегершікке қажетті тісше санын алдыңыз. Бірақ бұл талап орындалмаған жағдайда сізге Т1 мәнін арттырып, қайта есептеу керек болады. Бұл жерде AW тісше басының биіктігін фи тегершік қысымының бұрышын білдіреді. Әдетте 20 градустық бұрыштың синусын алады. Бұл жағдайда сізге тісше басының биіктігін ілінісу модуліне тең етіп, ал тісше аяғының биіктігін 1,2 модульге тең етіп алуға болады. Модуль мына формула бойынша есептеледі. Бұдан әрі тегершіктің беріктігін анықтау керек. Ол тегершікке түсетін күшке қарсы тұруға қабілетті болуы тиіс. Бұл тегершікке және оны құрайтын бірі жанама және екіншісі радиалды екі векторға түсетін күш. Жанама вектор тегершік тісшесінің негізіне игіш күш түсіреді. Игіш күш тегершік түсуге тиісті барынша жоғары ұйғарынды кернеу шегінен асып кеткен жағдайда ол сынып кетеді. Льюис деп аталатын теңдікті пайдалану арқылы бұның алдын алуға болады. Льюис теңдігіне көшпес бұрын бастапқыда жанама күшті анықтап алу керек. Біз тегершікке әсер ететін және V бөлу шеңберінің айналу жылдамдығына көбейтілген жанама күштің тегершікке түсетін күшті құрайтынын білеміз. Ал түсетін күш бізге белгілі. Осылайша біз F-тіні таба аламыз.
Енді Льюис теңдігіне сәйкес осы жерде сыналып отырған EU кезіндегі барынша жоғары кернеу осы қарапайым теңдік арқылы есептеледі. Бірақ бұл жерде 1 және T2 мәндері қажет болады. Оларды анықтау оңайға соқпайды. Не істесек болады? Біз аталмыш теңдікті өзге түрге көшіреміз, яғни диаметрлік қадам мен Льюис формуласы бойынша есептелген тісше пішінінің коэффициенті y бар мынандай теңдікті қолданамыз. Y тісше пішіні коэффициентінің мәні тісше басының биіктігі, тісше аяғының биіктігі және тісше сандарының PHI қысым бұрыншының туындысы болып табылады. Осы кіріспе деректерді пайдалана отырып, аталған коэффициентті табуға болатын кестелер мен графикалар бар. Демек, осы теңдіктен сіз тегершік тісшесі бүйірінің енін b-ны таба аласыз. Бірақ егер сіз тегершікті осы теңдікті ғана пайдалана отырып дайындайтын болсаңыз, тегершік шынайы болмайды. Біз оны шынайы күйде емес, статистикалық күйде жасап жатырмыз. Сондықтан бұл бөлімде біз тегершіктің беріктігіне ықпал ететін көптеген өзге факторларды қосу үшін теңдікті қалай өзгертуге болатынын көреміз. Біз алдыңғы бөлімдегі құрастырманы қарастырамыз, бірақ енді ескерілетін көптеген өзге факторларды назарға аламыз. Бұл анағұрлым шынайы ұстаным болады. Тегершікке түсірілетін динамикалық жүктеме алғашқы фактор болып табылады. Тегершік айналған кезде белгілі бір дыбыс естіледі. Бұл тісшелердің арасында аз ғана саңылау қалғандықтан осы тісшелердің тырсылы. Бұл тегершіктерге түсетін күшті қосымша арттырады. Бұндай жүктеме динамикалық деп аталады. Бұл мынандай нышанымен белгіленеді. КВ бұл бұрыштық жылдамдық функциясы. Келесі фактор қажу кернеуін шоғырландыру факторы. Бұл тегершіктің негізіне түсетін жергілікті жүктеме болуы мүмкін, және оның шамасы алдыңғы әдіспен есептелген орташа мәннен жоғары болуы мүмкін. Осы математикалық мүше бұны есепке алады. Сонымен қатар астра жүктемені және тегершікке түсетін жүктеме бөлінісін ескеретін факторлар да бар. Ко және КМ тегершікке түсетін жүктеме біркелкі бөлінбейді. Біркелкі жүктеме кезінде КМ-ге арналған мән 1-ге тең болады. Енді осы факторлардың барлығын ескере отырып, Льюис теңдігі мынандай түрде болады. Бұл факторлардың мәндері әртүрлі және олардың барлығы тегершіктің ең жоғары кернеуінің мәніне әсер етеді. Ал бұл теңдік AGMA теңдігі деп те аталады. Және оның жалпы сипаттамасы мынандай. Бұл жерде жаңа G термині ұсынылған. Ол Y мен KF-ке арналған мәндерді мынандай түрде қайта құрады. Шын мәнінде бұлар бірдей. Демек, бұл теңдіктен сіз b-ны немесе тегершік тісшесі бүйірінің енін таба аласыз. Осылайша біз өзімізге қажетті барлық өлшемдерді таптық. Бірақ тегершіктің құрастырмасы мынандай себеппен аяқталмай қалды. Тегершіктің механикалық беріктігі жақсы болғанмен, ол төмен атмосфералық қарсыласу салдарынан бұзылуы мүмкін. Бұл құбылыс беткі бұзылу деп аталады. Беткі бұзылу қағидасы суретте көрсетілген. Екі цилиндрді F күшімен итерген кезде күш түскен нүктедегі беткі қабат деформацияланады, ал қажетті беткі қарсыласу болмаған кезде бұл деформация жарықтардың пайда болуына және бұзылуға алып келеді. Бұны да қадағалау керек. Тегершіктерге қатысты да осы жағдай болуы мүмкін. Беткі бұзылу жарықшақтардың пайда болуымен сынуға алып келеді. Осындай бұзылулардың болмауына кепілдік беру үшін беткі жанасу кернеуін есептеу керек. Бұл кернесу мәні AGMA стандарттарымен салыстырылатын барлық өлшемдердің функциясы болып табылады. Беткі жанасу қарсыласу шекті мәннен төмен болса, сіздің құрастырмаңыз қауіпсіз болып табылады. Әйтпесе сізге жаңа құрастырма дайындау керек болады. Осы дәрістен сіз тік тісті тегершікті құрастыру жөнінде жақсы кіріспе сабақ алдыңыз деген үміттеміз. Видеоны қарағаныңыз үшін көп рахмет. Күндеріңіз сәтті болсын.